Қайырлы күн, құрметті көрермен, сіздермен қауышқаныңызға бек қуаныштымыз. Сіздермен бірге Абай жастар подкаст жобасы және тізгінде мен Ботагөз Мұратқызы. Бүгінгі студиямыздың қонағы Курчатов қаласының жастар ресурстық орталығының директоры Айжан Мұхаммедкалиевна. Айжан ханым, қош келдіңіз. Қайырлы күн. Айжан ханым, енді өзіңізді таныстырып кетсеңіз. Мен Айжан Мұхаммедкалиевна, Курчатов жастар орталығының директоры. 2022 жылдан бастап директор болып жұмыс атқарамын. Енді осы уақытқа дейін орталық ұйымдастырған негізгі шараларды атап кетсеңіз. Ағымдағы жыл ішінде Курчатов қаласының жастар ресурстық орталығы белсенді және сапалы жастарды дамытуға бағытталған бір қатар маңызды іс-шараларды жүзеге асырды. Мысалы КВН, жаппай велошеру, халық шахмат турнирлері. Біз мұнымен тоқтап қалмаймыз, алдымызда жаңа қызықты жобалар бар. Алдағы уақытта қандай жаңа жобалар сіздерде жоспарлануда? Планируются дебатные турниры. Также мы планируем посетить школу юных физиков на базе Национального ядерного центра. Это уникальная образовательная площадка, где молодежь сможет получить новые знания, вдохновиться на научное развитие и ближе познакомиться с научной инфраструктурой. Также мы тесно взаимодействуем с воинской частью, что привлекает молодежь к военно-патриотическим мероприятиям. Қайырымдылық және де волонтерлік жұмыстар бойынша жастарды тарту үшін қандай нақты қадамдар жасалуда? Для привлечения молодежи в первую очередь мы освещаем работу центра, благотворительные акции, массовые мероприятия, так как считаем, что молодежь должна видеть и следовать примеру. Мы не просто рассказываем о волонтерстве, мы вдохновляем молодежь на реальную инициативу приносить пользу людям. Қазіргі таңда актуалды тақырып ниет санатындағы жастар. Енді осы ниет санатындағы жастармен жұмыс қалай жүргізесіздер? Олардың қатарын азайту мақсатында сіздерде қандай шаралар ұйымдастырылады? На данный момент по состоянию на текущую дату в городе Курчатов в категории НИТ отнесен один человек. В целях социальной адаптации и включения в активную жизнедеятельность молодежи категории НИТ организуются информационные встречи, мотивационные тренинги. Совместно с карьерным центром проводятся разъяснительные работы, ярмарки вакансий и разъяснительные работы по государственным программам. Қазіргі жастар арасындағы қандай мәселелер ең өзекті деп ойлайсыз? В городе Курчатов одной из наиболее острых и актуальных проблем среди молодежи остается вопрос обеспечения жильем. Особенно это касается молодых специалистов, которые приезжают работать по распределению или по приглашению. Видите, в отличие от сельской местности, где действует государственная программа с дипломом село, в городах, подобному нашему, подобной поддержки нет. При этом в Курчатове отсутствуют высшие учебные заведения, что влияет на уровень притока молодежи. Енді сіз үшін жастармен жұмыс істеудегі ең шабыттандыратын тұсын айтып берсеңіз? Но меня вдохновляет, как молодые люди развиваются, реализуют свои идеи при нашей поддержке и, допустим, находят свое призвание, либо работу, либо становятся волонтерами или лидерами. Орталықты басқару барысындағы қандай қиындықтарға жиі кездесесіздер? Именно касательно нашего центра, это ограниченное финансирование, нехватка средств на реализацию проектов, заработной платы, на закупку материалов и мотивации для волонтеров. Қызметіңіздегі ең үлкен жетістігіңізді айтып берсеңіз? 24-й год стал для нас особенным, по-настоящему результативным, так как мы стали обладателями престижной номинации «Үздік жастар ресурстық орталығы», что подтверждает эффективность нашей работы, активность команды и вклад в развитие молодежной политики. Также закрытие трудовых отрядов «Жасыл ел» мы получили номинацию «Үздік сарбаз». Много ярких было моментов, один из самых масштабных. Ендігі қазір 5 кесел бар бізде. Қазіргі жастар арасындағы жиі кездесетін зиянды әдеттер мен тәуелділіктер
қандай және де оларды күресу жолымен қандай істерде шаралар ұйымдастырылады? Работа с уязвимой молодежью занимает у нас особое место в деятельности центра. Для молодежи из малообеспеченных семей оказывается материальная поддержка, направленная на облегчение их повседневной жизни. С безработной молодежью проводятся регулярные информационные встречи, где они получают полную информацию о государственных программах трудоустройства, обучении и стажировках. Также мы совместно с отделом полиции, пробацией и прокуратурой проводим рейдовые мероприятия, мотивационные встречи, и особое внимание уделяется лекциям, тренингам, направленным на профилактику правонарушения, развитие личностного потенциала и формирование устойчивых жизненных ориентиров. Эта комплексная работа помогает молодежи адаптироваться, найти свое место в обществе и почувствовать поддержку молодежного ресурсного центра. Енді сұхбат соңында көрермендерге өзіңіздің ізгі тілегіңіз болса. Ну, для молодежи я бы хотела сказать в первую очередь: развивайтесь, учитесь, ошибайтесь, не бойтесь, пробуйте. Айжан ханым, енді осылайынан бізге алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге сізге алғысымызды білдіреміз. Сізге таусылмас шабыт және де жұмысыңызда жаңа жетістіктерге жете беруіңізге тілектеспіз. Құрметті көрермен, Абай жастары подкаст жобасының кезекті саны өз мәресіне жетті. Амандықта жүздескенше аман сау болыңыздар.